Сәлем, достар! Достар, біз қазір мені кім қатты қатты таниды екен, соны сондай ойын ойнайтын боламыз. Мен сұрақтарды не қоямын да, жауаптары менің қағазымда жазылған. Айтпақшы, кімнің жауаптары дұрыс болады, соған приз 50 000 теңге. 5000 теңге ма? Иә. 50 000. Иә, ал. Қағазға салып. Раянаны кім жақсы таниды? Раяна сұрақ қоятын болады бауырларына, жауап береді. Бауырлар, Бауырлары. мен алып тұрмын мен. Сен алып тұрсың ба жауабын? Иә, Және өзі де қойған сұрағының жауабы бар қағазында. Ал. Бірінші сұрақ: менің ең любимый фруктым? Қол көтер, жауап береміз. Дай. Ал. Клипон. Клипон? Жоқ. Ал, айт. Банан. Жоқ. Диас, айтсын енді кезекпен кезек. Айым. Фруктым. Жемісім, жеміс. Сөйтіп айтсай, подружкам деп ойлап тұр ма? Айт. Клубника. Иә. Ал, көрсет жауабыңды, иә. Міне, клубника. Клубника, аха, ағаға. Ағаның алдына қойып. Да, парақтарын көрсет. Менің ең любимый сусыным? Мохито. Дұрыс. Мохито. Мохито. Фишси деп ойладым. Мен қандай үйде тұрғым келеді? Дом. Жоқ. Зәулім. Жоқ. Қандай? Жер үй. Жоқ. Жер үй, бірақ. Сондай да, бірақ. Бассейні бар, гаражы бар. Андай лестница, ой. Дұрыс. Этаж, этаж. Екі этажный үйде тұрғысы келеді, баяғыдан айтады. Этажный. Кім алды? Раяна айтқан маған. Екі этажный үй. Таба алмадық қой ешкім. Ешкімде Мен онда жоқ, ортама орта қояды, иә. Мен қандай сотка жақсы көрем? Айфон. Айфон қанша? Айфон 16. Жоқ. Давай. 14. Жоқ. 11. Жоқ. Айфон 15. Иә. Про жақсы көремін мен, про. Айфон 15 Про. Мен қандай ертегіні жақсы көремін? Қандай ертегі жақсы көреді? Жас, айта бер. Қазақ ертегісі. Жоқ. Батырлар туралы. Жоқ. Подсказка берсең. Ол жауады. Жауады? Иә, жауады. Таппадың. Міне, міне. Қар ханшайым. Иә, Қар ханшайым. Қатты жақсы. Просто мен ше оқымадым, достар. Қар ханшайым ана. Иә, Қар ханшайым Диастың алдына қоямыз. Так. Менің сыныпта любимый подругам? Айзере мен Ай. Біреуін айтсай. Дұрыс. Біреуін айт. Егіздер, менің жан подругам. Доста, досым деген жоқ қой. Бірақ адам ғой. Подруга. Менің ең любимый кином? Кино дегенде мультик. Давай. Атын ұмытып тұрмын ше. Оны білесіңдер. Анау ма? Мен оны күнде көремін, күнде дегенде. Анау. Демалыс күндері. Анау ше, нелер бар ғой? Подсказка берсең. Иә. Аты. Табылмай Аты. жатыр аты. Диас, Таппадым. айтшы. Три, тридцать. Не ол? Диас. Таппадыңдар ма? Иә, Подсказка таппады. берсейші. Перизаттар. Мен өз алдыма қойып қоямын. Менің ең любимый цветім? Айт. Қызыл. Қызыл. Оқып отыр ғой, е? Мені кішкентайымнан қалай атайды? Еркелетеді. Дай. Райкош. Райкош. Аха. Мен білемін ғой. Бәрі Райкош дейді. Менің Шын аты Раяна. Менің сабақта ұнатпайтын сабағым? Математика. Дұрыс. Жек көремін математиканы. Ужас. Үйден келген сайын ту, математика ше күнде болады, надоел деп келеді. Менің Төртінші сынып, мен айтпаймын оны. Соны айтамын. Менің ең любимый әншім. Қайрат Нұртас. Иә. Қайрат Нұртас. Міне. А то басқасын білмейді. Менің ең любимый, жақсы көретін тамағым. Қамыр. Дұрыс. Мен ше басында пельмен деп ойладым ше. Пельмени жақсы көремін, қамыр да Ал жақсы достар, көремін. сендер қандай тамақ жақсы көресіңдер? Ойбай. Комментарийға жазып отырыңдар. Иә. Мен қандай шоколад жақсы көремін? Топ сироп. Иә. Бір жегеннен ғашық болып қалдым топ сиропқа. Альбин Кольт. Диас оқып отыр негізі, Раяна. Бүйтіп қарап Олай қойған. істеп отырсың. Иә. Менің ең любимый аспабым. Сондай Иә, қандай? домбыра. Домбыра. Домбыра тартқанды ұнатамын. Неше онша паяқ сағаны көрген ғой мына домбыра. Менің размерім қанша? Ноль. 28. Жоқ. 33. Сенікі 28 ғой, Диас. Әме, мен сол Салмағым емес. 32. Жоқ. Аяқ киіміңнің размері ма? Да. Оу, 31. Жоқ, одан. 30. Одан көп. Болды, таппаса. Ана, жоқ, жоқ. 35. Иә, дұрыс. Yes. Сыра қалды ғой. Танымыз. Міне, 35 Диастың көзі размер. түсіп кетіп жатыр ғой. Ағаның алдына қойдым. Мен домбырада неше күй білемін? Да. 6. Дұрыс. Диас, көзің камерадан көрініп қалады. Алты күй. Раяна, жабыстырып Жоқ, отырса қалайсың да? Мен уже сен қайқа бар, қай қалаға барғанды армандаймын? Дай. Дубай. Дубай. Мемлекет па? Иә, мемлекет. Турция емес. Жоқ, Дубай. Қатты ұнайды. Дубай. Ең соңғы сұрақ. Мен қандай машина жақсы көрем? Дай. Ламборджини. Иә, Ламборджини. Ламборджини. Ал Ал санаңдар. Сегіз жауабы дұрыс. Диаста Жеті жауап. жеті жауап дұрыс. Менде Сонымен екі жеңімпаз жауап. кім? Аға. Аға. Ды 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 дым дым ды дым дым ды дым. Бауырлары. Ал достар, сіздерге видео ұнаса, Ұнаса, лайк басып, Комментарий етіп, комментарий жазып, сау Кетіңіздер, сау болыңыздар.